أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته قرمت جنالغان قوم الله سبحانه وتعالى برشامزدن جسغان دوات لكتيرمزد قابل اتسن بغنغ جمع برشامزد قط بريكيل بوسن الله سبحانه وتعالى بغنغ جسغان خير إخسان صدقالارمزد قابل اتسن Бұл жұма күні ерекше күн баршамызға белгілі. Мынау көпшілік халық, алхамд мұсылман қауымы жұма күні мешітке келеді. Жұма күні мешітке келеді. Енді мешітке келген уақытта адамдардың жағдайы әрқалай болады. Бірі ерте келеді, бірі уақытылы, бірі кеш келеді. Әрине бұл жағдайға байланысты. Алайда жұмаға сәл ертерек келетін болсақ, оның пайдасы өте көп құрметті жамағат. Неге деген уақытта біз сол бір аптада көптеген мағлұматқа ие бола алады екенбіз. Бұл жұмадан алдын Қазақстанның еліміздегі барша мешіттерінде жарым сағатқа жуық уағыз айтылады, дін насихатталады. Ол жерде отбасы құндылығы, және де қалай отбасы, бала тәрбиесі, қоғам, барлық мәселе неғылады айтылады. Сол үшін барынша осы уағыздарға ерте келсек нұр үстіне нұр болады. Және де мүмкіндік болса, кішкентай балдарымызды да алып келетін болсақ, ол да нұр үстіне нұр болады. Өйткені Қазақ айтады ғой, Құдайдан қорықпағаннан қорық дейді. Қазір көпшілік жерде естілетін мәселе, балалар ата-анасының тілін алмайды. Кей кезде ата-аналардың тілі балашаға өтпей қалады. Ей, балаңызға айтсаңыз десең, ей, ұстаз немесе пәленше, балдарым тыңдамайды ғой мен деген сөздерді естеміз. Бұл ненің арқасында деген уақытта осы насихаттардан ұзақ болғанның себебінен. Сол үшін насихат бар жерде береке бар, насихат бар жерде тәлім тәрбие бар. Сол үшін осы тәлім тәрбиеден біз оларды ұзақта қалдырмайық, өйткені олар біздің жемісіміз. Мысалы, қазіргі біздің таңдағы баршамыздың еңбегіміз, күндіз-түні жұмыс жасауымыз, барлығыны бала-шағамыздың нәпақасы, солардың ғамы, солардың ішіп жемі, солардың болашағы, солардың келешегі. Бірақ біз білейік те, біз білейік, олардың ырыс несібесін Алла субхана ва тағала жазып қойған болды. Одан артын табылмаймыз. Ал бізге жүктелген нәрсе олардың тәлім, тәрбиесі. Сол үшін тәрбиеге қатты көңіл бөлсек, қазақ айтады ғой, мына қоғам түзелу, қоғам негізі отбасыдан тұрады. Отбасы түзелген уақытта қоғам өзінен өзі түзеледі иншалла. Сол үшін осындай уағыз насихаттары иншалла отбасымызды нәр алып отыратын болса, нұр үстіне нұр болады иншалла.